Assalamu alaikum. Atajut karajat toplumdağı jene atajutka karjılay kömek körsötüp jürgen bawırlar, belsende azamattar. Atajutka karj aударatın kişiler, kebir kişiler äli de menin telefon nomoruma akça aударıp jürgen sıyakta. Eskertip aytatın nerse, menin telefon nomorum eş kaşan Atajurt'tun kassa numarı bolgan emes, esteriñizde bolsun. Jäne men eş kaşan bul numarı jariyalagan emesmin. Qaytalay esteriñizge salamın. Men bul numarı Atajurt'tun kartası dep jariyalagan emesmin. Jäne Atajurt'tun kartası Atajurt'ka kömek jasayım degenderge, nemese mağan karjılay kömek deskisi kelgen adamdarga da men bul nomorду көрсөткөн эмесмин. Мен нөмө Атажурттун Каспий Голд номорун айтып жүрмүн. Энди Атажурттун Каспий Голд номору канча? 8 707 863 52 23. Бир кезде Тилектин атында болду, одан кийин так кимдердин атында болду калганын билмейм, менин атымда болду. Энди бул номорда Шаймухаметтин номору чыгат. Энди бир кисилер соңгу кезде осы номерди басып, менин атым чыкпаса, менин телефон номерimdi басып, мага акча аударып жүргөн сыякта. Мен аны мына клиенттеримди бүгүн ар күнү болгон клиент канча акча аударды, соларды санау барысында байкап каламын. Болмаса аударган акчанын цифрынан биле алмайм. Неге дегенде, менде де 1000 теңгелик клиенттер бар. 1500 теңгелік клиенттер бар, 2000 теңгелік клиенттер бар, мен бұларды біле алмаймын. Сондықтан сіздер маған аударсаңыздар, бұл Атажұрттың кассасына емес, бұл менің жеке кассама кетіп қалуы мүмкін. Одан кейінгі бір нәрсе, бір 207 теңге, 207 теңге, 507 теңге деп өңкей соңғы сипырын 7000 аударатын бір кісі бар. Атажұртта көмек жасап жүрген кісілердің ішінде. Бұл кісі ол тағы да бір 200 теңге, 400 теңге аударатын нөмі. Осындай бір кісілер бар. Одан кейін 500 теңгеден ғана аударатын бір кісілер бар. Мен сіздерге бір ұсыныс айтайын. Сіздер аудармай қойыңыздар. Неге? Қазір ақшаны, мынау Каспий Голдты Голдға түскен ақшаны үкімет тексереді. Бір айда кімде кімнің Каспий Голдына 100 реттен артық қаржы аударылса, ол адам тексеріледі. Бір адамға бір жолдан 1000 теңге аударылса, оны тексермейді. Бірақ 100 теңгеден 100 рет немесе 1 теңгеден 100 рет түссе де, оны тексеруге міндетті. Неге? Заң солай. Енді бұл заң кімнің қолайы үшін жасалғанына мен айтпасам да өздеріңіз түсінесіздер. Сондықтан жағындай 400 теңге, 500 теңге, 100 теңге аударатындар бұдан кейін аудармай қойыңыздар. Аударсаңыздар бұл Атажұрттың Каспий Голд номерін ұстаған адамды тексеруге, Каспий карточкасын ұстаған адамға, Голд карточкасын ұстаған адамды полицияның, қаржы полициясының немесе налоговыйдың тексеруіне сіздер себепші боласыздар. Сондықтан аудармай қойыңыздар сіздер. Аударғыларыңыз келе ме, онда жаңағы 107 теңгелеріңіздің басын қосып, 1700 теңге, 2700 теңге қылып, жарна есебінде солай аударсаңыздар, аударыңыздар. Ал енді жаңағы адамдардың бір Каспий Голдтың өзінде функциясында тағы да бір кемшілік бар. Не бар? Сізге аударған адамның ақшасы саны түседі, қанша аударғаны түседі. Адамның аты шығады. Мысалы, мен біреуге ақша аударсам, қапар А деп шығады. Сол сияқты сіздің атыңыз шығуы мүмкін. Пәлен-пәлен А, пәлен-пәлен М деп. Бірақ ол адамның телефон номері, ақша аударушының телефон номері, оның адресі Каспий Голдта айтылмайды. Сондықтан сіздер қате аударсаңыздар, мен жаңағы ақшаны қайтарып жібере алмаймын сіздерге. Және оны Каспий Голд, ойбай мынау Атажұртқа түскен ақша ма деп, мен оны тон пішіп біле алмаймын. Өйткені адам саны 5-6-дан асып кеткеннен кейін бір күнде маған 5-6 клиент, я 10 клиент шашын алдырса, мен ол адамның санын есімде сақтап отырмаймын ғой. Қанша адам не қылды? Маған Каспий Голдқа түскен ақша ғана менікі есеп болды. Түспеген ақша есеп емес. Сондықтан сіздің ақшаларыңыз кейде ойламаған жерден арам кетіп қалуы да мүмкін.
Kanday da bir akça tüskünü, mağan akça tüskünü belgülü bolsa, ausay tüskünü belgülü bolsa, men sanalı türde özüm ata jurtka audarıp berem. Bırak bilmey kalım da mümkün. Sonduktan mağan audarmağızdır. Men osını eskertu üşin, men sizlerge bugünkü osı videonu tüsürüp oturmun. Rahmet sizlerge.